Саламатсыздар ма, студенттер? Сабағымыздың тақырыбы тазарту клизмасы. Тақырыптың мақсаты тазалау клизмасы түсінігімен түрлері, қою көрсеткіштері және қарсы көрсеткіштерімен таныстыру. Пациентті емшараға дайындап, керек жабдықтарды әзірлеп, тазарту клизмасын өткізу техникасын стандартқа сәйкес жүргізуді тәжірибе жүзінде үйрету. Сабақтың ұстанымы. Естігенімді ұмытып қаламын, көргенімді есімде сақтаймын, істегенімді түсінемін, деп ұлы Конфуций айтқандай, клизма іс-әрекет алгоритмін. Болашақ мамандықтарыңызда жоғары деңгейде жасайды деген сенімдемін. Тақырыптың критерийлары. Клизма түсінігін, клизма түрлерін, қою мақсатын, қою көрсеткіштері және қарсы көрсеткіштерін біледі. Пациентті емшараға дайындап, керек жабдықтарды әзірлейді. Тазарту клизмасын, өткізу техникасын стандартқа сәйкес жүргізеді. Клизма дегеніміз, тоқ ішектің төменгі бөлігін тазалау және емдеу мақсатында әртүрлі сұйықтықтарды тікішек арқылы енгізу. Клизма түрлері тазалау, сифон, майлы, гипертониялық және дәрілік. Микроклизмаларға майлы, гипертониялық, дәрілік клизмалар жатады. Макроклизмаларға тазалау және сифон клизмалары жатады. Тазарту клизмасының мақсаты шектің созылып, керіліп, жиырылуын күшейту және нәжісті жібіту арқылы жуан шектің төменгі бөлігіндегі нәжістен және желден босату. Қолдану көрсетілімдері. Іш қату, улану, операция жасар алдында, дәрілік клизма алдында, ас қорыту, зәр бөліну және кіші жамбас мүшелерін рентгенологиялық, эндоскопиялық зерттеу алдында. Қарсы көрсетілімдері. Алдарыңыздағы суретте көріп тұрғандай, асқазан немесе ішектен қан кеткенде, жуан ішек және анус аймақтарының жедел қабынуы немесе ойық жарасында. Аш ішектің қатерлі ісігінде. Ас қорыту мүшелеріне операция жасағаннан кейінгі бірінші күндерде анус аймағындағы сызатта немесе тікішектің түсуінде қанаған геморройда. Дайындаңыз. Залалсыздандырылған үштікті, эсмарк кружкасын, штативті, вазелинді, шпательді, қолғапты, мақта немесе дәке тампондарын, пинцетті, шылапшынды, дәрет ыдысы суднаны, температурасы 20-22 градустағы 1,5-2 литр суды, салфеткаларды, әжетханалық қағазды, су термометрін, клеонканы, жаялықты, клеонкалы алжапқышты, зарастандыру ертіндісі бар ыдысты, қауіпсіз жоюға арналған контейнерді. Ал енді сергіту сәті. Ендігі кезекте кішкене сергіп алайық. Орнымыздан тұрып, келесі бейне баянды қол жуу сарекетін бәріміз бірге жасайық. Номері 111 бұйрық, 2013 жыл, 23 сәуір. Халықаралық қол жуу стандарты. Барлығымыз бірге қайталайық.
Ең алдымен, білегіміздің көмегімен дозатордан 3-5 мл сусабынды тамызып аламыз. Енді барлығымыз жабырге қайталап жасаймыз. Ең алдымен 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Осы сәрекетті болғаннан кейін, яғни қолымызды сусабымен жуып болғаннан кейін, қолымызды құрғақ салфеткамен құрғатып, одан кейін дәл осы сәрекеттерді қайталай отырып, антисептикті алып, қолымызды тағдай өндеп, содан кейін ғана заластандырған қолғапты киіп жұмысымызға кірсеміз. Өте жақсы, тамаша. Енді сәрекет алгоритмімен танысайық. Науқасты емшара барысы мен мақсатын түсіндіріңіз. Оның келісімін алыңыз. Науқасты кермемен қоршаңыз. Халатты, масканы, кленкалы алжапқышты киіңіз. Гигиеналық деңгейде қолыңызды тазартыңыз. Қолды жудың халықаралық стандарты бойынша 2013 жылғы 23 сәуірдегі 111 бұйрықпен жаңағана бейне баянда қолды жуу әрекетін қайталадық. Гигиеналық деңгейде қолыңызды тазартқаннан кейін антисептикпен өңдеп заластандырған қолғапты киіңіз. Эсмар кружкасын алып, су құймас бұрын қысқышпен жабыңыз. 20-22 градус температурасындағы 1,5-2 литр суды құйып, қысқышты ашып, ауаны шығарып, қысқышты жабыңыз. Науқастың дене деңгейінен 1 метр биіктік штативқа кружканы іліңіз. Оған үштікті кигізіп, оның ұшына вазелин майын жағыңыз. Кушетка жанына еденге шылапшынды қойыңыз. Кушетка үстіне кленканы шылапшынға қарай салбыратып, оның үстінен жаялықты төсеңіз. Кушетканың шетіне науқасты сол жақ қырымен жатқызыңыз. Оң аяғын тізе буынынан бүгіп, ал сол аяғын кушетка бойымен созуы қажет екендігін түсіндіріңіз. Науқастың үстін жаймамен жабыңыз. Сол қолдың бірінші және екінші саусақтарымен бүкселерді ажыратып, ал оң қолмен абайлап жеңіл айналмалы қозғалыспен ұштықты анус тесігіне енгізіп, оны тікшекке қарай жылжытып, ең алғаш 3-4 сантиметр кіндік бағыты бойынша, сосын омыртқа жотасына қатарластыра отырып, 8-10 сантиметр тереңдікке енгізіңіз. Қысқышты ашып, су ішекке ақырын ене бастағанда, науқасты ішпен терең демалуын сұраңыз. Ішекке ауа түспес үшін, эсмар саптаяғының түбіндегі аз мөлшердегі су қалғанда қысқышты жауып, ептеп айналмалы қозғалыспен ұштықты шығарып алыңыз. Науқасты шалқасынан жатуын, тереңірек демалуын және нәжісті сұйылту үшін 5-10 минуттай суды ішекте ұстауын сұраңыз. Егер де емшара палатада орындалса, науқасқа дәрет ыдысын беріңіз, немесе унитазға дейін апарыңыз. Анус тесігінің айналасын тазартыңыз. Қолданылған ұштықты ыдыстағы зарастандыру ертіндісіне салыңыз. Кленкалы алжапқышты, халатты, қолғапты, масканы шешіңіз. Қолыңызды жуып, кептіріңіз. Салфеткаларды, қолғапты, қауіпсіз жинауға және жоюға арналған контейнерға салыңыз. Ескерту. Тазалау клизмасы нәтижелі болғанын санауға болады, егерде 5-10 минут аралығында сумен бірге мол нәжіс көп мөлшердегі желмен бөлініп шықса. Атониялық шықатуда судың температурасы 12-20 градустан төмен болмауы қажет.
ал спастикалық шықатуда 20-25 градустан төмен болмауы керек. Ал енді тазалау клизмасының сәйкес алгоритмімен танысайық. Тазалау клизмасы клизма бөлмесінде жүргізіледі. Науқас тазалау клизмасы бөлмесіне келгеннен кейін науқасты кушеткаға сол қырымен жатқызамыз. Кушетканың үстіне клеонка, оның үстіне пеленка төсейміз. Науқасты сол қырымен жатуын сұраймыз. Сол аяғы ұзыннан кушетканың бойымен жатады. Оң аяғын бүгіп, ішіне қарай бүгін сұраймыз. Науқаста жайлылық, психологиялық жайлылық туғызу үшін, науқас өзін жайлы сезіну үшін міндетті түрде науқастың жамбасын жаймамен жабамыз. Жаймамен жауып алғаннан кейін S-маркс атты аяғына біз градусы 20-22 градустағы суды 1,5 литр құйып, ауасын шығарып дайындап алдық. Енді осы S-маркс атты аяғын аламыз. Залыстандырған вазелин майын алып, осы үштікті майлаймыз. Үштікті майлап алғаннан кейін науқастың сол қолмен анус тесігін ашып, бірінші кіндікке қарай 3-4 сантиметр, сосын параллельно омыртқамен бағыттаймыз. Енді сол қолға ауыстырып ұстаймыз да, оң қолмен ашамыз. Оң қолмен ашып, судың шекке қарай кетуін не жағдай жасаймыз. Енді қарап тұрамыз. Су біртіндеп келіп, түбіне келген кезде ауа кетіп қалмас үшін бірден жабамыз реттегішті. Реттегішті жапқаннан кейін анус тесігінен үштікті шығарған кезде міндетті түрде салфетканың көмегімен шығарамыз. Салфетканың көмегімен шығарып, енді науқастың жағдайын, ең бірінші кезекте науқастың жағдайын жасаймыз. Егер жүріп жүрген науқас болса, науқасқа 10-15 минут шыдап, ішін уқалап, науқас кішкене ішіне массаж жасап, содан кейін барып дәретханаға баруын сұраймыз. Егер де жатқан науқас болса, науқасты дене биомеханикасын сақтай отыра, науқасты арқасымен жатқызамыз. Арқасына жатқызғаннан кейін науқасқа суднаны береміз. Науқасқа суднаны беріп, науқастың үстін жаймамен жауып, науқастың үлкен дәретке отыруын жағдай жасаймыз. Өзіміз 5-10 минутқа сыртқа шығамыз. 5-10 минуттан кейін науқас үлкен дәретке отырғаннан кейін суднаны алып, санитаркаға береміз де, басқа суднаны алып, науқастың жыныс мүшелерін жуу әрекетін жүргіземіз. Осылай тазалау клизмасы жүргізіледі. Сабақты бекіту тапсырмасы. Алдарыңыздағы суретке қарап, мергердің қателіктерін көрсетіңіздер. Дескриптор. Суреттегі мергердің қателіктерін көрсете алады. Жақсылап ойланып, мергер қандай қателіктер жіберді, сол қателіктерді жауабын табыңыздар. Жауаптарыңызды келесі үлгімен салыстырыңыздар. Жарайсыздар, тамаша, өте дұрыс. Келесі тақырып, суретке қарап, мергердің қателіктерін көрсетіңіз. Дескриптор, суреттегі мергердің қателіктерін көрсете алады. Бұл жерде де суретке жақсылап қарап, мергер қандай қателіктер жіберді, соны анықтап жазыңыздар. Жауаптарыңызды келесі үлгімен салыстырыңыздар. Өте жақсы, жарайсыздар. Сабаққа қорытындылауды өткізсек, сіздерге жағдаятты тапсырма беріледі. Сол жағдаяттық тапсырма бойынша сіздер сұрақтарға жауап бересіздер. Жағдаяттық тапсырма 1. Дәрігер науқасқа операция алдында тазарту клизмасын тағайындады. Мергер процедура жүргізу барысында анус аймағындағы сызатты байқады. Мергердің әрекеті қандай болады? 2. Тазалау клизмасының көрсеткіштерін
Және қарама-қарсы көрсеткіштерін атап беріңіз. Дескриптор. Мергердің іс-әрекеті қандай болатынын біледі. Тазалау клизмасының көрсеткіштерін және қарама-қарсы көрсеткіштерін айта алады. Жақсылап ойланыңыздар. Жауаптарыңызды салыстырыңыздар. Өте дұрыс. Жақсы. Келесі тапсырма. Сырқатқа тазалау клизмасы тағайындалды. Оны орындау үшін мергер дайындады. 10% натрий хлоридін 100-200 мл. Алмұрт тәрізді баллонша, жел шығаратын түтікті, латокты, қысқышты, салфеткаларды, клеенканы, шпательді, қолғапты, жаялықты, стерилді вазелин майын, зарастандыру ертіндісі бар ыдысты, контейнерді. Мергер керекті заттарды дұрыс жабдықтады ма? Бірінші сұрағымыз. Екінші тапсырма. Тазалау клизмасына керекті жабдықтарды атап беріңіз. Дескриптор. Мергердің іс-әрекетіне баға беріп, қателігін анықтай алады. Тазалау клизмасына керек жабдықтарды атай алады. Ойланып, жауабын тапқаннан кейін келесі үлгімен салыстырыңыздар. Енді өздеріңіздің жауаптарыңызды үлгімен салыстырыңыздар. Егер сіздердің жауаптарыңыз үлгімен сәйкес келіп жатса, өте жақсы, жарайсыздар. Тазарту клизмасының қою іс-әрекетінің бағалау парағымен танысыңыздар. Өздеріңізді бағалау үшін әр қадамдарыңызды бағалаңыздар. Әр дұрыс орындаған қадамдарыңызға 10 балдан беріңіздер. Тазалау клизмасы сіздердің мергерлік негізгі іс-әрекеттеріңізге жатады. Сондықтан жақсылап меңгерулеріңіз керек. Егер әр қадамды орындасаңыздар, өте жақсы. Толық болмаса, немесе орындалмай жатса, қайталап оқыңыздар. Соңында өздеріңізді бағалап, үздік, жақсы, қанағаттанарлық деп өздеріңізге баға қойыңыздар. Рефлексия. Білемін, білгім келеді, істей аламын әдісі бойынша, осы тақырып бойынша не білдіңіздер, не білгілеріңіз келеді, нені істей алуды үйрендіңіздер, соны ойланып, көп нүктенің орнын толтырыңыздар. Үй тапсырмасы. Тақырыпты жақсылап оқып, күнделікті отыру, тест тапсырмаларын орындау, жағдаяттық тапсырмаларды шешу. Осы тақырыпқа байланысты Венн диаграмма, сөз жұмбақ, кластер құрастыру. Рахмет сіздерге. Бүгін өте жақсы жұмыс жасадыңыздар. Сау болыңыздар.